Мамандардың айтуынша, биылғы көктемде теріскейде де қатты тасқын болуы мүмкін. Оған өңірге қардың аз түсуі салдарынан жер тоңының тым қалың боп кетуі себеп көрінеді. Өңірде әдетте қазан айында ақұлпа қалың түсетін. Бұл қарашаның соңына қарай келетін алғашқы саршұнақ аяздардан топырақ бетін әжептәуір қорғаушы еді, дейді мамандар. Биылғы жағдай өзгеше. Жаңа жылға дейін қап-қара болып жатқан жер шамамен 1,5 метрге дейін тоң болып қатып қалыпты. Бұл ертең тіпті еріген жұқа қардың өзі топыраққа сіңбейді деген сөз. Есіл бойы орналасқан аудандар мен облыс орталығын тасқыннан қорғайтын Сергей су қоймасы да қазірдің өзі аузы мұрнынан шығып тұр екен. Осыны алға тартқан мамандар көктемгі науқанға жан-жақты дайындалып жатқан көрінеді. Су басу мүмкін елді мекендердегі халықтың саны мен мал-мүлкі тізімге алынып, ескертулер таратылуда.